Мен Зерделі ықшамауданының тұрғынымын. Салынған үйлердің қисық екенін білесіздер. Сол үйлерде тұрғындардың өте қауіпті жағдайда тұрып жатқанын білесіздер. Сондықтан біз әрдайым қорқынышпен, үреймен оянып тұрудамыз. Осы қисайған үйлерді қалыпты жағдайға келтіру жұмысы қашан іске аспақ? Бұл мәселе бойынша мен өздеріңізбен жиі кездесіп тұрмын. Осы өткен 2-3 аптаның ішінде тағы да барып қайттым. Жасалып жатырған жұмыстардың бағдарысын қарап өттім. Енді жұмыстың қиындығына байланысты қысқа мерзімде бұл барлық үйлерді бітіруге мүмкіндік жоқ. Өйткені ол барлық техникалық қауіпсіздік жағдайларын сақтауымыз керек. Негізгі ең ауыр үйлердің бәрі қазір қалпына келтіріліп жатыр. Қалған биылғы тағда 10 үйге жұмыс жүргізу мәселесі бойынша біз алдағы уақытта осы келесі февральдің соңына дейін бюджетімізге толық тұрлар енгізетін боламыз. Сол жерде қосымша тағы да 2 миллиардтан үстінде ақша бөлініп, 10 үйді жұмысын қалпына келтіреміз. Жылдың соңына дейін қалған үй өзінің кезегінде келесі жылы аяқталатын болады. Ең бірінші кезекте сол тұрғындардың өздерінің сұрауына байланысты жұмыстар жүріп жатыр. Оның ішінде мысалы біткен үйлердің сыртқы келбеті, жаңағы фасадтарының қандай краскалармен кіресу болмаса, сол подъездің ішін, оның бәрі де тұрғындарменен келісе отырып, сол өздеріңіздің сұрауларыңыз бойынша, өздеріңіз талаптарыңыз бойынша жасалып жатыр. Әрине, негізгі жұмыс ол жаңағы укрепление, фундаменттерін өздеріңіз көріп отырсыз, қандай үлкен жұмыстарын жасалып жатырғаны. Болашақта бұл үйлердің бәрі бізге ешқандай қауіп төндірмеу керек, әсіресе сол үйде тұрып жатырған біздің қалалық тұрғындарға. Ұйқылары тыныш болу керек, ол жерде осы жұмыс ылғи да қадағалауда, бақылауда. Бұл жұмыс біткенге дейін бірге тексеруді қарап отыратын боламыз өздеріңізбен бірге.